Bizim kiyipkerimiz Halmatı mağındağı aygılı Altın Orda bazarına ergeles mına nısanda mekendeydi. Bırak bunu baspana deuge bolmaydı. Degenmen kiyipkerimizdi kazır izdep körek. Burun soñdu bul jerge tabanımız tiygen jok. Sonuktan munda kimder mekendeydi? Ol jağı da bizge jumbak. Мына жерде де тұрғындар мекендейтін сияқты. Біз жалпы мында не үшін келдік? 2 жылдан бері 8 жастағы оқушы мектепке барған жоқ. Анасының айтуынша, бірнеше мәрте мектеп-интернатқа барып өтініш жазған. Өкінішке қарай мәселе шешілген жоқ. Біз сол түйткілді шешуге келдік. Базар маңындағы мекенде 30-дан астам отбасы мекендейді. Барлығы сауда-саттықпен күнелтеді. Мөлдірдің балалары да жау теңдеп бізді қарсы алды. Мамаларың қайда кетті? Құт маска сатады, 2 метрге келеді. Оғанша қалып тұрамыз. Осылай қарап тұрасыздар. Есік кілттеп кете ме? Есік жауып кетеді ғой, иә? Да. Қорықпайсыңдар ма? Қорықпаймыз. Қалай қорықпайсыңдар, кішкентайсыңдар ғой? Біз қорықпаймыз. Балаларға қараймыз. Екі қарындасың қарайсың? Да. Үлкенісің қарайсың, иә? Да. Қандай жақсы ма осы үй, жаман ба? Енді шыдаймыз. Сәлематсыз. Мөлдір есіміңіз. Сіз ғой маған хабарласқан. Иә, сізге хабарласқан. Сол көмек сұрадым. Не баланы мектепке берейші деп. Қиналып кеттім, квартирада тұрып. Бер жақындап тұрмыз. Сол балан мектепке берсем өзім 2 жыл сауатым барды. Интернатқа берсем өзім сабақ үйрете алмаймын деп. Неге жылап тұрсыз? Жыламаңыз. Біз келдік. Қазақстанда балалардың барлығы тегін білім алуға қақысы бар. Неліктен мектеп әкімшілігі қабылдамай жатыр? Оның барлығын анықтаймыз, зерттейміз. Құжаттарын көрсетсеңіз бізге. Менің білгенім, сіз әріп танымайсыз. Өйткені мен сізге жазған кезде сіз маған айтасыз, мен оқи алмаймын, жаза алмаймын. Неге оқымадыңыз? Өзіңіз неге оқымадыңыз? Мал ауылда әкемнің ағасының қызы болғанда мен сөйтіп, ол кісі енді қайтыс болғаннан кейін інісінің қолында болдым. Мал ауылда болды, Тағдырда, Шардара жақта. Сөйтіп оқымадым енді. Ол жақта тек іштеңге жоқ та, бір мал мен қой мен отыратын жерде. Яғни сіз еш жақтан көшіп келген жоқсыз? Болды, ата-анам. Сол енді білгенім осы інісінің үйінде өстім да. Сөйтіп енді әр жерде оқып, өзім еш оқи алмадым да сол. Хат танымайтын Мөлдір Түркістан облысының Шардара ауданында туған. Оның айтуынша, балалық шағы ағайынның нағашы жұрттың босағасында өтті. Ата-анасы қызының мектепке бармағанына көз жұмған сияқты. Қазір Мөлдір 34 жаста. Мал бақтыңыз, бала кезден бастап мал бақтыңыз. Алматыға қалай келдіңіз? Алматыға осы не балдарыма қарайын, осы жолдасым Питакта жұмыс істеймін деді ол кезде. Сөйтіп жарайды деп. Оқи аласыз ба мына жерде мысалы? Граждане. Граждане емес, гражданин. Қаны оқыңызшы қайтадан? Граждане. Граждане. Ха. А екінші, үшінші сөйлем. Туған. Родосли. Міне біздің бүгінгі кейіпкеріміздің өзі мектепте оқымаған. Енді анасының ізінше балалар да мектепке барған жоқ. Неге мектепке бармады? Сол жаңағы квартирада жүріп өзім мынау кішкене кесервам қайта қайта ашылып кете берді. Толық болғаннан ба сөйтіп андай ауырып қалып баланы сентябрьде мектепке апарамын дегенмін, апарамадым. Сонан кейін Көктөбе жақтағы 17-ші интернатқа барған едім. Жаңағы балаң 2.90 біткен бала керек екен деді. Сөйтіп жаңағы одан неғылып сөйтіп қарекет қорында саялы ұрпақ нетіп еді. Әкесің өлген деген қағаз керек деді. Мен ол кісін тауып алмадым да таможенялардың бәрін көрдім. Келіншектің күйеуі 3 жылдан бері хабар ошарсыз. Шардараның көкпаршысы атанған ері Өзбекстанның азаматы екен.
оны әйелі шекара асып кетті деп жорамалдап отыр. Күйеуіңіз сізді тастап кетті. Қайда кеткені белгісіз. Төрт баламен жалғыз қалдыңыз. Мына жерде мен құжаттардың бәрін көрдім. Сіз айтып отырсыз, күйеуіңізбен қанша жыл тұрдыңыздар? Соғы ұрсысып, таласып жүріп, әйтеуір осы балдармен өмір сүрдік. Ол көбінше әркім қойын бағам, ауыл жаққа барам деп кететін еді. Енді ауылға бірге бармадыңыз ба? Ол жаққа Өзбекстанға мен заграни паспортым болмады. Өтемедім. Мына жерде қараңыз, төрт балаңыз бар, иә? Төрт балаңыздың бірде бір құжатта әкесі деп белгіленген жерде әкесінің аты жөні жоқ. Неге? Ол әкесі мен не ЗАГС-тен өтпеген еді, қазақ некеден өткенбіз. Некені заңдастырмадыңыздар? Андай өзім оқымаған екен, осылай болып жүре бердім, сонан кейін. Жарайды, кейін оқып үйренейін деген бір талпыну болған жоқ па? Болды. Оқиын, осы білімді жетілдірейін, мен де анамын ғой, ертең балаларын тәрбиелейін. Мысалы, балаларыңыз не жазып атса да оқи алмаған деген ең адамның қорлығы ғой, ол қиындық қой. Жасап атырмын, енді әріптеп оқып атырмын. Мына жер қазір Алматы облысына қарайды. Сіздің қай жерге тіркелгенсіз? Мен жаңа әкемнің інісінің баласына тіркелгем. Рысқұлова Алатауда. Мөлдір жұмыс істемейді. Төрт баласын үйіне қамап, базарда құрт бетперде сатып өлместің күнін кешіп отыр. Бүгінде балалары нанды талға жуетті. Ыстық тамақ жоқ. Ай сайын 60 мың теңге жалға берілетін бір бөлмелі пәтердің сыйқы осы. Әсіресе әжетхананы көргенде төбе шашымыз тік тұрды. Алматыда тіркелгенсіз. Түсінікті. Енді қалай өмір сүріп жатсыз? Қалай жалғыз өзіңіз төрт баланы бағып отырсыз? Ауылдан 49 мың теңге алам. Арасына құрт алып, әкем аяғы сынған, сол кісі келген уақытта тастап, онда болса есікті жауып арасында барам. Нұрасыл. Осының 20-сына 8-ге толатын еді. Осы баламды ол мектепке бере алмай отырмын. Мына баламды уже 5-тен декабрьде 6-ға толады. Екеуін әйтеуір интернатқа апарып болсын оқытсам деген. Өзім сабақ үйрете алмаймын да соған. Мына кішкентаймен апарып келе алмаймын. Егіз қыз, иә, сізде? Міне, қандай бақыттысыз. Егіз қызыңыз бар, екі ұлыңыз бар. Мектепке барғың келе ма? Оқығың келе ма? Санай аласың ба? 1, 2, 3 деп санашы. 1, 2, 3. 10-ға дейін санашы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Енді мектепке барғың келе ма? Кітап оқи аласың ба? Көрсетші оқып. Мен оқи аласың. Кітабың бар ма үйде? Бұл жердегі балалар бала бақшаға да бармаған. Қолына кітап ұстап көрмеген. Сондықтан енді бұл балалардың мәселесін шешу керек. Алматы қаласының Алатау ауданындағы 180-ші жалпы білім беретін мектепке келдік. Дәл осы білім ордасында аудандық білім бөлімі орналасқан. Ұстаздар қауымы абыр-сабыр болды. Біз деген сұраққа жауап беретін маманды таппадық. Бөлімінің басшысы дәл қазір жұмыс орнында жоқ екен. Міне, балаларды мектепке орналастырамыз деген үмітіміз ақталған жоқ. Енді аудандық әкімдікке барайық. Алатау аудандық әкімдігіне келдік. Бір жыл бойы мектепке бармаған оқушының мәселесі дау-дамайсыз шешілеме, қазір әкімдерден сұрайық. Ай мен күннің аманда, бейбіт заманда Мөлдірдің мектепке бармағаны бізге жұмбақ. Ақыл-есі бүтін, денсаулығында кінәрат жоқ келіншектің хикаясына тағы құлақ тұрдық. Жоқ, ана кісі қайтыс болғаннан кейін тағасы мені апарды екен. Тағамыз мен нағашы әжеміз көз көрмеген оқытамаймын дегеннен кейін неге алып кетті. Екі тағам қамалған еді. Ал әжеміз көз көрмейтін еді. Сөйтіп, біздің үлкен 82-ші жылғы әпкеміз бар еді. Сол қарады, ол оқыды бірақтан.
Сөйтім. А сіз неге оқымадыңыз? Сол мамамның қасына қарап, кейін одан кейін қайынбекесінің үйіне апарды. Қайынбекесінің үйіне осы әйтер каникулда оқыды, соны солай білім орды. Қап кеттім. Сонымен қанша сынып оқыдыңыз? 2-ші класс оқыдым, кейін 3-ші класқа енді кіргенімде уже андай мені істеп алды, сол үй қап кете салды. 3-ші сыныптан кейін мектепке мүлдем барған жоқсыз ба? Сонда не істедіңіз сіз мектепке бармасаңыз? Сол мал ауылда болдым, малға қарап сол үй. 3-ші сынып деген ол 8-9 жастағы қыз бала, сіз мал бақтыңыз ба сонда? Иә. Әкешеңіз қайда қарап? Аке, со акемиз эстрад дейм, не дейді, қамалған дейм, не дейді. Немене дейді? Атамыз қамалған, эстрад болып қамалды дейді. Эстрад болу не эстрад? Мен де түсінмейм андай, не дейді андай, малды бетіп, малдың көпсін өлтіріп алып, қайнатасы қамалған ғой. Сөгізді үйде болып қағаныңызды. Енді біз сіздің айтқаныңызды түсіндік, бірақ атанаңыз бірінші орында сізді оқыту керек еді. Біздің елімізде тегін білім алуға мүмкіндік болды. Бәлкім не болған енді сіздің өткен тарихыңызды ақтара бермей, қазір әкімдікке барайық. Мен есім Жазира Бегалы, Дау-Дамайс бағдарламасы КТК телеарнасынан. Біздің кейіпкеріміз Мөлдір, екі кішкентай перзентін әкеп отырмыз. 8 жастағы Нұрасыл мектепке бармаған. Екінші балада биыл 6 жасқа толады, мектепке баруы екі талай. Білім бөліміне бардық, ол жерден ешкімді таппадық. Не істейміз? Енді мен қазір қысқаша нақтырақ айтып өтсем, бұл Тастана Мөлдір деген кісі 2019-да бері бізде АСП алатын, әлеуметтік жаңағындай көмек. Осы қаңтар 2022 жылы қаңтар оқиғасына байланысты пролонгация болды да, бұл кісі автоматически назначение алды. Одан кейін қайтадан жаңағындай базадан тексерген кезде бұл кісінің жаңағы несі, баласы 8 жаста ешқандай мектепте тіркелмеген анықталды. Сосын біз комиссия жібердік, жаңағы мектептің әлеуметтік педагогы бар. Менің түсінбейтім, неліктен сол кезде сіздің әлеуметтік педагог осы балалар білім алып жатыр ма, алып жатқан жоқ па? Бұл әйел қалай өмір сүріп жатыр, неліктен бақылап? Сіз неге әкімдікке келмедіңіз? Мен сол енді жаңағы мұғалімдерге шыға бердім. Сол 41-ші Айжан деген ге айттым осы. Кейін барып бізді сүрекке түсіріп көрді баланы. Сөйтіп интернат болса дедім. Кейін Көктөбе жақта интернатқа бардым. Сөйтіп Саялы ұрпақтағы қайтыс болған әкесін қағаз керек деді. Мен ол кісі жоқ, тірі ойын өліп қалған қағазын тауып алмадым. Сонан кейін осылай кейін сіздерге шықтым. 2021 жылдың 90 айында әлеуметтік педагог Мөлдірдің Алматы маңындағы іргелі ауылына көшіп кеткен анықтайды. Нұрасылдың мектепке бармағанын мектеп әкімшілігі де білген. Мен бұл кісілер барлық есікті ашады, ол жерден ешқандай жауап болмағандықтан бізге барады. Сонда бұл жерде бұл кісінде кінәлаудың қажет жоқ, бұл кісі айтады сауатсыз, өз оқи алмайды, сондықтан мектеп-интернатқа бермекші балаларын. Бұл мәселені мен ойымша шешу керек. Дұрыс айтасыз оны. Енді бұл кісіге шынымен де көмектесек, бұл кісіге көмектесу керек, көмектесек, біз комиссия шығарайық мәселені, сосын білім басқармасы арқылы бұл кісінің жаңа баласының мәселесін шешуге тырысайық. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін қазір біз білім басқармасына, білім бөліміне аудандық қазір тапсырма беремін мен. Бұл кісінің жаңағындай бүкіл құжаттарын жинап, жаңағындай қай мектеп, 41-ші мектеп қой сіз неткене, 43 мектепке де тапсырма беремін. Әлеуметтік педагог комиссионы барып шығып, материалды комиссия шығарсын. Мектептің оқуысы бойынша меңгерушісі Мөлдір және оның балалар жайлы мәлімет деректерді жинап, сақадай сайланып келіпті. Сонымен шәкірттің тағдырына бір жылдан бері алаңдамаған ұстаздың жауабы мынау. Оқымаған бала бар екен деп, сосын біз сразу бұл кісінің жаңағы Жаңарқа 25 көшесіне бардық. Ол үйге барған кезде бұл кісі ол үйде тұрмайды екен. 42-тің біріне дейін қабылдаймыз. Міне сәуірдің бірінен 42-тің біріне дейін біз баланы қабылдай аламыз бірінші сыныпқа. Одан кейін келген баланы біз қабылдағанда, біз ертең отчет берген кезде ол бала бізден артық болып шығады, бізге оған талон керек болады. Сондықтан бұл кісіден біз ешқандай талон ала алмаймыз. Сонда заң бойынша бірінші 42-те қалып қойса, келесі 42-ке дейін бала
сенделіп жүру керек. Ол баланы біз қабылдай алмаймыз ғой, енді талон керек болады ғой бізге. Мектепке мүлдем бармаған ғой. Мектепке келген жоқ, міне апайды мен қазір көріп тұрмын. Мектеп интернатқа жаңа жолдама алып, жаңа орналастыру үшін не істеу керек бұл кісіге? Иә, мектеп интернатқа бару керек, сол мектеп интернат бұл кісілерді қабылдау керек. Барған қабылдамапты. Енді сол мектеп интернат енді кінәлі болып тұр ғой үшін. Бұл кісінің жаңа мәселесін комиссияға шығарайық. Комиссион егер сондай қабылдасын деген шешім қабылдайтын болса, сол қаулыны біз білім басқармасына жаңа мектеп интернатқа жібереміз. Олар қаулыны орындайды. Бұл кісінің негізгі өзінің талап етіп тұрғаны мектеп емес, мектеп интернатқа барғысы келіп тұр. Міне өзі де тұр ғой. Бұл кісі маған да солай айтты. Мен мектепке барғым келмейді деді. Мектепке оқыта алмаймын. Тек қана мектеп интернатқа оқытқым келеді деді. Сіз бұл кісінің жағдайын көрдіңіз. Сол жерде бір шешім қабылдап, сол жерде дабыл қағуға болады ғой мына балалардың тағдыры үшін. Бұл кісі де өзінің сөзінде айтты ғой, мен апайым келетті, сол кісі мені мектепке кіргізетін болды. Міне апайым келеді деп өзіңіз да мен звондадым. Мен мына кісіге қайтып хабарласпадыңыз ба, көмектесіңізші деп? Маған хабарласқан өшіріп алды. Жоқ, хабарласқан күнде мен ары қарай жұмыс жасайтын едім. Енді шындығы бұл кісі, иә, мен мысалы біз комиссияға шығарып болмаса басқа бір мүмкіндікті жасар едік. Болатыныс болды ғой, енді бұл кісіні бір айыптап кінәламай қояйық енді. Әркім әртүрлі, адамдар әртүрлі болады ғой енді. Сол үшін материалды қазір комиссияға шығартайық. Осы аптаның ішінде ме комиссияға шығартып бір шешім қабылдайық комиссияны. Сосын егер комиссияда жаңағыдай специнтернатқа қабылдау бойынша шешім қабылдаса, сол қаулыны сол спец мектепке жіберейік, арнайы мектепке. Сөйтіп сол арқылы шешуге тырысайық енді. Алатау аудандық әкімдігі мәселені бір аптада шешеміз деп уәде берді. Білім алғысы келетін, мектепке барғысы келетін Нұрасылдың арманының қашан орындалатыны әзірге бізге де белгісіз. Білім және ғылым министрлігіне хабарласып, елімізде қанша оқушының мектеп табалдырығын аттамағаны жайлы статистикалық мәліметтерді сұрадық. Өкінішке қарай министрліктің баспасөз қызметі мұндай деректер жоқ деді. Сондықтан баланың білім алуын қамтамасыз етпеген ата-ана мен мектепке қабылдамаған педагогқа қатысты қанша дау-дамайдың тіркелгені де белгісіз. Белгілісі, бүгін 8 жастағы жасөспірімнің мәселесін қалайда шешуіміз керек. Алатау аудандық әкімдігі ана мен балалардың түйткілін шешу үшін Алматыдан жалға берілетін пәтер іздеді. Өкінішке қарай баспана табылған жоқ. Дегенмен бүгін 8 жастағы Нұрасылға нөмірі 154-ші жалпы білім беретін орта мектеп есігін айқара ашты. Нұрасыл киініп келіпті, мәселе дау-дамайсыз шешілген сияқты. Даярлық тобына бала отырады. Құрал жабдықтары мен, киімі мен, бәрімен қамтылған бала. Нұрасыл мектепке келуге дайын, өте қуанышты. Енді со бала жақсы оқиды деп үміттенеміз. Мөлдірді де жұмысына орналастырып, жұмысын жақсы деп. Енді үйретеміз қалай жұмыс істеу керек екенін. Және де әкімшілік тарапынан қазіргі күнде осы маңнан жақын жерден қатынауларына ыңғайлы болу үшін пәтер іздеу жұмысы жүргізілуде. Нұрасылдың сабағы басталып кетті деп жатырсыздар. Сыныбын барып көрейік бірге. Қуаныштысың ба? Арманың орындалды ма? Оқу құралдары ішінде неше түрлі оқуға керекті құралдар бар. Мынау сенің мектеп формасы, иә? Партаңа отыра ғой. Қош келдің деп. Нұрасыл, қош келдің. Оқу жылының аяқталуына жақын қалса да мектеп әкімшілігі Нұрасылды ыстық тамақпен қамтамасыз ету туралы шешім қабылдапты. Міне біз асханаға келдік. Сәлеметсіздер ма? Бүгін келген оқушы? Бізде күнде осындай ыстық тамақ беріледі балаларға. Күнде келіп осы асханада біздің тамақ ішесің. Тегін тамақ. Асхананы жалға алған кәсіпкер мектеп табалдырығын бүгін аттаған шәкіртті ыстық тамақпен қамтамасыз етуді өз мойнына алыпты. Алғашқы білім күні Нұрасылдың енді ешқашан есінен кетпесі анық. Мектепке барғым келеді дедің, бүгін арманың орындалды. Ал мектеп ұнады ма саған? Не. Тағы не ұнады? Мектеп ұнады. Асхана ұнады. Асхана ұнады. Енді осы жерге көрдің ба? Осы достар табасың, ұстаз табасың, кітаппен дос бол, үлкен ақылды азамат бол.
Bizdin естуімше, осы жерге біздің кейіпкеріміз Мөлдір жұмысқа орналасты. Қандай қызмет атқарады? Қазір осы жерде бізде жұмысы пол жуып жұмысқа кірді қазір. Бұл еңбек кезет арқылы өтініш беріп кіру арқылы осында жұмысқа орналасты. Бұл жерде қазір еден жуады. Сонымен бірге массаж жасаудың тәсілін үйренеді. Жасаулы. Ол жерде үлкендердің массажы бар, балалар массажы бар. Солардың массажының түр-түрін, әртүрлі түрлерін үйреніп жүр қазір. А еңбек ақысы қанша болады? Еңбек ақысы бізде 75 мың, 70 мың болады жұмысына байланысты. Оны бізде жаңа айтамыз ғой, жаңағы еңбекпен қамту орталығының белгілеуі бойынша солай тағайындалады. Рахмет сізге онда. Құттықтаймыз. Рахмет сізге. Бұл сіздің өміріңіздегі бірінші жұмыс орныңыз ба? Иә, алғашқы рет жұмыс. Енді мектеп оқымасам да өстіп жұмысқа алып, әуел алла сіздің арқаңызда. Тігін тігу, массаж жасау дейді, жаңағы түрлі моншақтармен безендіру жұмыстарын үйрену, оның барлығын үйренесіз бе? Мына әп-әдемі болып көрпе тігіліп тұр, мына жерде жастық тігіліп тұр. Көрдіңіз бе, қазір бұл қазіргі заманда өте сұранысқа ие дүниелер, қыздың жасауы дейді. Үйренесіз ғой бұны? Осындай жұмысты армандап жүргенмін. Барлығын тегін үйренуге мүмкіндік бар. Бұл үлкен сіз үшін мүмкіндік деп ойлаймын. Бұл мүмкіндіктен ешқашан айырылмаңыз. Айырылмаймын, рахмет бәріңізге. Көпбалалы ананың егіз қыздарын балабақша кезегіне тіркеу сияқты түйткілдері де шешілді. Бұл отбасының тұрмысы енді Алатау аудандық әкімдігінің бақылауында болады. Енді біз сізбен қоштасамыз, өйткені бізді сіз сияқты мұқтаж жандар күтіп отыр. Бір қатты қуандым. Қуанғаным соншалықты толқып тұрмын. Рахмет сіздерге. Өмір сүрге болады екен ғой деп. Татуға соншалықты қиналғаным соншалық. Не істерін білмей. Андай бүйтіп түңіліп, ештеңе бір өмірге қызығушылығым қалмай қиналып кетіп едімше. Өзім отырмаған мектепке отырғыздырыңыздар балдарымды. Өзім жұмысқа кіргіздіңіздер оқымасам да сіздерге. Алғысым шексіз, рахмет сіздерге, сізде жандар көбейе берсін. Шаршамаңыз ешқашан, өйткені сіздің төрт балаңыз бар. Төрт баланы асырау сіздің міндетіңіз. Біліммен қамтамасыз ету де сіздің міндетіңіз. Сондықтан ешқашан жыламаңыз. Рахмет сіздерге. Сау болыңыз. Оқымаған ана, мектепке бармаған баланың мәселесі дау-дамайсы шешілді. Шешілмейтін түйткіл жоқ, тек ерінбеңіз және сол тығырықтан шығатын жолды іздеңіз. Әр күндеріңіз дау-дамайсыз болсын.